Заманымыздың заңғар жазушысы Әбіш Кекілбаевтың 80 жылдығына арналған бірінші халықаралық Әбіш әлемі театр фестивалі салтанаты түрде ашылды. Дәл қазір әріптесім Әсем Сартбаева Нұрмұхан Жантөрін атындағы облыстық музыкалық драма театрында. Ендеше Әсеммен тілдесейік. Рахмет, Сағира. Жерлесіміз Қазақстанның еңбегері, халық жазушысы Әбіш Кекілбайұлының шығармаларын насихаттауға арналған алғашқы театр фестивалі 2016 жылы өткен болады. Енді міне араға 3 жыл салып, Әбіш ағамыздың 80 жылдық мерейтойы республика көлемінде атап өтілуде. Өзінің туған жерінде өтетін мерекелік шаралардың ішіндегі ең бір шоқтығы биігі де осы фестиваль болмақ. Бірінші халықаралық Әбіш әлемі фестивалінде бірнеше театр ұжымы өнер көрсетеді. Шараға қазақ сахнасының абызы Асанәлі Әшімов бастаған қазылар алқасы төрелік етеді. Айта кетейін, әлемнің шетелінен келген кәсіби және музыкалық драма театр әртістері Ақтаудағы Нұрмұхан Жантөрин атындағы облыстық музыкалық драма театрының сахнасында өзара сынға түседі. Дәл қазір менің қасымда «Бір шөкім бұлт» қойылымында басты рөлді сомдайтын Нұрмұхан Жантөрин атындағы облыстық музыкалық драма театрының актрисасы Айнұр Абенова. Айнұр, жалпы ертеңгі қойылымға дайындығыңыз қалай? Осы туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Негізі қобалжу үстіндемін. Бұл Әбіш Кекілбаевтың «Бір шөкім бұлты» моноспектакль. Бұл біздің театрымызда алғаш рет қойылайын деп тұр. Әбіш Кекілбаевтың моноспектакль алғаш рет. Қобалжу бар әрине, өйткені бұл спектакльдің қиындығы, бұл жерде үлкен шалды да ойнайсың, кемпірді де ойнайсың, жүгіріп келген жас баланды ойнайсың, жас қызды да ойнайсың, әртүрлі рольдерді сомдау ол оңай болған жоқ негізі. Қанша уақыт дайындалдыңыз? Мен бір айға жақын дайындалдым. Бұйырса, ертең сағат 11-де, 12 күні сағат 11-де спектаклімізге шақырамыз. Келіңіздер. Рахмет, Айнұр. Ендеше сәттілік серігіңіз болсын деп тілеймін. Рахмет сізге. Әріптес, әзірге менде бар ақпар осы. Толығырақ Каспи ақпараттың келесі шығарылымында айтып беремін.